Әлем Қазақстанмен санасады. Өйткені алтауды ала қылмай төртеуді түгел ұстау жолындағы қазақстандық модель өзінің озықтығын іс жүзінде көрсетіп отыр. Біздің ел 130-дан астам этносты бір шаңырақ астында біріктіріп, бір мүддеге жұмылдырды. Біздің ел адамзат тарихында алғашқы болып атом қаруынан азат әлем құрды. Бейбітшілік қазақстандықтардың барлық буынының басты игілігі ретінде сақталып келді және сақтала да бермек. Сондықтан түкірігі жерге түспейтіндердің басын қосуға бас ордамыз Нұрсұлтан әбден лайық. Елбасы ақш, ресей, қытай сынды державалардың басшыларына ресми түрде ұсыныс жасаған. Бұл адамзаттың болашағына алаңдаушылық. Қауіпсіздік саласындағы өзара іс-қимыл тақырыбын осы аптада елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинмен де талқылаған еді. Көшбасшылар телефон арқылы әңгімелесуде көп мәселенің көбесін сөкті. Осы және басқа да елбасына қатысты оқиғалар жайында тілшіміз ой қозғайды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ресей президенті Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Тараптар әңгіме барысында екіжақты ынтымақтастықтың, Қазақстан мен Ресей арасындағы саяси және сауда-экономикалық байланыстардың оң қарқынмен дамып келе жатқанын атап өтті. Сонымен қатар, биыл 40 айында өтетін Ресейдегі Қазақстанның мәдениет күндері жайлы әңгіме қозғалып, гуманитарлық саладағы диалогты одан әрі ілгерілетудің маңыздылығы сөз етілді. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путин алдағы кездесулер кестесін талқылады. Ал Ресейдің Қазақстандағы елшісі Алексей Бородавкинмен кездесуде Еуразиялық экономикалық интеграция аясындағы әріптестік және ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Қазақстан мен Ресей арасындағы қарым-қатынас өзара сенімге негізделген. Бірлескен 10 мың кәсіпорын жұмыс істейді. Әрі Ресей экономикалық тұрғыда еліміздің ең ірі серіктесі. Дегенмен екі ел әріптестігін әлі де тереңдету үшін бірлескен іс-қимылдар қабылдануы тиіс. Осы ретте қос мемлекетке ортақ кәсіпорындар құруға көбірек көңіл бөлу керек айтылды. Енді Ресей елшілігі өзара достыққа негізделген байланыстарды одан әрі де нығайта түседі деген сенім зор, деді елбасы. Дипломат Нұрсұлтан Назарбаевты Ресей халқы ерекше құрметтейтінін жеткізді. Ресей халқы сізді тәуелсіз Қазақстанды құрушы және оның басты сәулетшісі ретінде құрметтейді. Оның үстіне сіз еліңіз таңдаған стратегиялық бағыттың, оның ішінде Ресеймен орнаған берік байланыстың кепілі болып қала бересіз. Елшілік екі ел арасындағы келісімдердің орындалуы үшін нәтижелі жұмыс істей береді. Россия наш самый крупный экономический партнер. Все годы своей работы я строил отношения доверительного, близкого. И основной договор о дружбе и сотрудничестве с 92 года, потом союзничество, обращенное в 21 век, основополагающее нашей договоренности, как вы помните. Наши частые встречи с Владимиром Владимировичем в политическом плане говорят сами за себя. Россия остается основным нашим союзником и партнером по всем направлениям. Мы дорожим этими отношениями и будем развивать. Поэтому курс наш вот такой, и я надеюсь, что вы будете во всячески способствовать дальнейшему сближению, дальнейшему повышению мер доверия и дружеских отношений между нашими странами. Қазақстан мен Ресей арасындағы ынтымақтастық сауда-экономикалық, энергетика, көлік және ғарыш ғылым саласында қарқынды дамып келеді. 2019-21 жылдарға арналған бірлескен жоспардың бекітілуі осының тағы бір дәлелі. Былтыр елдер арасындағы тауар айналымы 18,2 миллиард долларға жеткен. Елбасы ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаевты қабылдады. Кездесу барысында Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысында Қазақстанның тұңғыш президенті ұсынған ел экономикасын одан әрі дамыту мәселелері талқыланды. Сонымен қатар елбасына инфляцияның қазіргі жай-күйі және елдегі несие қаржылық саясаттың іске асырылу барысы туралы баяндалды. Сондай-ақ осы аптада Нұрсұлтан Назарбаев Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаевты қабылдады. Жиында Нұр Отан партиясын жаңғырту бағдарламасының орындалу барысы баяндалды. Қалалық филиал жетекшілігіне президент пен партияның сайлауалды платформасын және съез қорытындыларын жүзеге асыруға тиісті бақылау орнату қажеттігі айтылды. Бұдан бөлек партия алаңында мемлекеттік органдар мен азаматтық қоғамның тығыз жұмыс істеуі үшін жайлы жағдай жасау керектігіне мән берілді. Сондай-ақ жергілікті мәслихатта фракция рөлін күшейту, жемқорлыққа қарсы күресті жалғастыру және Жас Отан жастар қанатының белсенділігін арттыру мәселелері қаралды. Ақбөбе Бәкір, 7 күн.